Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Өздеріңізбен бірге журналист Ұлан Нарынбек. Сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Такир Балықбаев. Такир Оспанұлы, қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Кейінгі жылдары жоғары оқу орындарына академиялық еркіндік беру жайы жиі айтылып жүр. Бұл тақырып президенттің соңғы жолдауында да көтерілді. Академиялық еркіндік қандай маңызды мәселелерді шешеді? Бүгінгі таңда жоғарғы оқу орындарына талап өте жоғары, себебі технологияларда және ақпараттарда өте тез жаңарып, тез өзгеріп жатқан заман. Осындай заманда жоғарғы оқу орындарында академиялық еркіндік беру, ол біріншіден біздің оқу бағдарламаларының, жоғарғы оқу орындарының істеп жатқан жұмыстарының бүгінгі заманауи талаптарға сай болуына мүмкіндік береді. Ең бірінші мәселе, мысалы, оқу бағдарламалары. Жаңа оқу бағдарламаларын ашу үшін қазіргі таңда жоғарғы оқу орындары министрліктен рұқсат алу үшін және соны мысалы жүктеуішке енгізу үшін бірнеше жылға дейін уақытын жоғалтуға тура келеді. Ал оған бүгінгі заман талабы технологиялар оны күтіп тұруға мүмкіндік бермейді. Сол себепті жаңа бағдарламаларды енгізуге, жаңа технологияларды енгізуге және басқарудың жаңа жүйелерін енгізуге жоғарғы оқу орындарының өзінің мүмкіндігі болу керек. Сол себепті қазіргі жаңа мәжілісте қарастырылып жатқан осы университеттердің академиялық еркіндік беруге байланысты заң жобасында осы жоғарғы оқу орындарына көптеген мүмкіндіктер қазір берілетін болып жатыр. Оның ішінде оқу бағдарламаларын ашуға байланысты, және өзінің жаңағы ішкі оқу үрдісін ұйымдастыруына байланысты, және ұлттық университеттерге және басқаларға диссертациялық кеңестердің жұмысымен қабылдау жоғарғы оқу орындарына қабылдауға дейін өздеріне еркіндік беру мүмкіндіктері қарастырылатын болады. Енді қазіргі ереже бойынша бір мамандықты енгізу үшін қанша уақыт керек? Енді мысалы, егер жүктеуіште жоқ мамандық болса, жүктеуішке енгізу өзіне бір жылдан астам уақыт кетеді. Одан кейін ол енгеннен кейін оған арнайы стандарт жасап, одан кейін соған арнайы лицензия алу керек. Сонда бас аяғында бір екі жыл, екі жылдан астам уақыт кетуі мүмкін. Жаңа мамандықтар қазір көп пайда болып жатыр, сондықтан сонша уақыт жоғалту деген ол қажет жоқ нәрсе деп ойлаймын. Сол себепті бүгінгі таңда егер де жоғарғы оқу орындарына мысалы сондай мүмкіндік берсе, онда біз жаңа жұмыс берушілермен бірге өзіміз келісіп бір жылдың ішінде или жарты жылдың ішінде немесе соны енгізуімізге мүмкіндік беруге болады. Сондықтан бұл біздің талапқа сай болуымызға және бүгінгі күнгі алдыңғы қатарда жүруімізге мүмкіндік береді. Енді жоғарғы оқу орындарының бақылау кеңесінің мәртебесі артатын болды. Бұның тиімділігі неде? Ең біріншіден бақылау кеңесіне келетін болсақ, бақылау кеңесінің құрамында кім бар деген сұрақ. Бүгінгі таңда біздің жоғарғы оқу орындарында мемлекеттік бақылау кеңестер, байқау кеңестер жұмыс істейді. Оның құрамында мемлекеттік органдардың, басқару органдарының өкілдері, сонымен бірге қоғамдық ұйымдардың өкілдері, сонымен бірге бизнестің өкілдері бар. Ол байқау кеңесінің негізгі идеясының біреуі тек қана жоғарғы оқу орындары өзінің басқару жүйесін өзінің ішкі мәселесін айналдырмай, оған сырттан бизнестің, мемлекеттік органдардың, қоғамның ықпалын көбейту. Соның арқасында қазір бізде байқау кеңестерінде жоғарғы оқу орындары жылдық есебін береді. Оның ішінде қаржылық, шаруашылық есебін беріп тұрады, академиялық есебін сөзде көрсетіп тұрады. Сонымен байқау кеңесінің ықпалы көп, өйткені байқау кеңесінің шешімдері сол жоғарғы оқу орнының орындауына міндетті болып табылады. Сонымен бірге ең соңғысы осы биылғы жылы, осы былтырдан бастап, 16-17 жылдан бастап байқау кеңесінің шешімімен ғана ректорға үміткерлер, бірінші ректорға үміткерлерді таңдау байқау кеңесінде болып жүр. Сол себепті осы шешімге байланысты ары қарата министрлікте қарастырылады. Сол себепті тек қана жаңағы жалпы басқару жүйесі емес, соның ішінде басшылықты тағайындауға да байқау кеңесінің рөлі артып келе жатыр. Бұның бәрі оның тек қана ықпалын ғана арттырады деп ойламаймын. Сонымен бірге сапалы жұмыс істеуіне жоғарғы оқу орнының ықпалын жасайтын болады. Енді президенттің жолдауында білім беру саласына өзінің инвестициялық жобалары мен экспорттық әлеуеті бар экономиканың жеке секторы ретінде қарайтын уақыт келгені туралы айтылды. Бұл бір өте жақсы айтылған нәрсе, шындығында нақты уақытында айтылып отыр, өйткені шындығында біз экономиканың бір саласы ретінде білім беруді қарастыруымыз керек. Өйткені білім беруге келіп жатқан қаржы, мысалы, оның ішінде жоғарғы білімге келіп жатқан қаржылар, бүгінгі таңда ол тек қана жай ғана мемлекеттің тарапынан бөлініп отқан қаржы ғана емес, бұл жерге жеке адамдардың қаржысы келіп жатыр. Сонымен бірге
бизнестен кәсіпорынның қаржылары келіп атыр, және сонымен бірге шетелден оқитындарды қаржыларын алып келіп атыр. Сондықтан бұл біздің экономиканың бір үлкен саласы болу керек. Мысалы, әлемнің озық елдерінде, Америка құрама штаттарында, Англияда бұл ішкі өнімнің ең үлкен үлесін беретін алғашқы бестікке, ондыққа кіретін сала болып саналады білім беру. Сондықтан біз де осы саланы көтеруіміз керек. Біз жоғарғы оқу орындары дайын ба деген сұраққа мен дайын деп жауап берер едім. Өйткені біздің жоғарғы оқу орындары бүгіннің өзінде тек қана мемлекеттік тапсырыс деңгейінде емес, ақылы оқу түрінде де және басқа қызмет көрсету арқылы да экономикалық өзіміздің жеке тұлға ретінде қызмет істеп жатырмыз. Сондықтан осы қызметтердің бәрі қазір бір жүйеге түсіп, және өзінің бір реттеу жүйесі болатын болса, және осыны бір ықпалдау немесе тиімдету жүйесі болатын болса, ол біздің білім беру жүйесінің дамуына да, экономиканың дамуына да үлесін қосады деп ойлаймын. Енді соңғы кездері цифрлық білім беру ресурстарын дамытуға және ақпараттық технологиялар бойынша білім алатын түлектердің санын арттыруға ерекше көңіл бөлініп отыр. Сіздің пікіріңіз? Бұл жерде енді мәселенің екі жағы бар. Шындығында біз мына цифрлық Қазақстан бағдарламасын қабылдап жатырмыз. Әлем 4-ші өндірістік қазір революцияға кіріп жатыр. Сол себепті біз бұл жерде артта қалмауымыз керек. Әрине, үлкен-үлкен іс-шараларды қабылдауымыз керек. Соның ішіндегі ең бірінші мәселе ол бізде қазір әрбір маман ол цифрлық заманда өмір сүріп жатыр деп айтуымызға болады. Сондықтан әрбір маманның ақпараттық және мынау коммуникативтік өзінің қабілеттілігі ол жоғары болу керек. Сондықтан біз қандай маман дайындасақ та, елбасының жолдауында осы туралы ерекше айтылып кетті, цифрлық жағынан дайындалған мамандар шығаруымыз керек деп. Сондықтан біріншіде менің айтар едім, қандай маман шығаратын болсақ та, оның цифрлық жаңа құзыреттілігі бізде өте жоғары болу керек. Екінші жағынан мамандар арнайы осы ақпараттық технологиялар саласында мамандар дайындау. Ол да бір өте үлкен мәселе, өйткені бізде қазір осы цифрлық Қазақстан бағдарламасы бойынша өндіріс дамитын болады. Цифрлық Қазақстан бойынша бізде ақпараттар дайындау, бағдарламалар дайындау жүйесі арғарта қолға алынады. Стартап жүйесі, технологиялық парктер жүйесі болса, соның бәрінде жақсы дайындалған білікті мамандар жұмыс істеу керек. Сол мамандарды дайындауға біздің жоғарғы оқу орындарының үлкен атсалысады деп ойлаймын. Және ол барлық мамандықтар бүгінгі таңда дайын деп айтуға болмайды. Кейбір мамандықтар бізде енді дайындалып жатыр. Мысалы, біз айтамыз қазір 3D принтинг дейді мысалы да, немесе жаңағы интернет, заттардың интернет дейді. Ондай жүйеге біз әлі арнайы мамандарды дайындау жағына кішкене кешігіп те жатуымыз мүмкін. Егер де біз ертең осы әлемдегі қазіргі коммерцияның болсын, өндірістің болсын, негізгі идеясының бірі цифрлық экономика болса, біз артта қалмас үшін мамандарды дайындауды жылдамдатуымыз керек. Сондықтан бұл жердегі мамандарды дайындау арттыру, ол бір өзекті мәселе, біздің жоғарғы оқу орындары осы салада көп жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Енді педагогикалық кафедралар мен факультеттерді дамыту үшін не істеу қажет? Енді бізде бұл жерде мынандай мәселені мен айтып кетсем деп отырмын, бірнеше ақпаратты беріп. Біздің елімізде мысалы 130-ға тарта жоғарғы оқу орнының 80-ге тарта жоғарғы оқу орындарында педагог мамандарын дайындайды. Бұл көп пе, аз ба? Бірінші сұрақ. Менің ойымша бұл көп. Неге десеңіз, 80 жоғарғы оқу орнын дайындағанда сол 80 жоғарғы оқу орнына соны дайындайтын маман керек, соны дайындайтын технологиялық негіз керек, және соған байланысты өзінің әртүрлі жаңағы ақпараттық болсын, басқа болсын құралдары керек. Оның бәрі кейде тиімділігі төмен болуы мүмкін. Сол себепті, егерде біз жақсы маман дайындайтын жоғарғы оқу орындарында осының бәрін шоғырландырсақ, мүмкін сапасы жоғары болар ма еді. Бірақ екінші жағынан елбасының жолдауында айтқан педагогикалық кафедралардың құрып және олардың мәртебесін өсіру деген ол ерекше дұрыс. Өйткені жаңағы мамандық дайындап жатып, бірақ арнайы педагогикалық кафедрасы жоқ болса, ол да дұрыс емес. Сондықтан бұны арнайы жасаған ол бір жоғарғы оқу орындарының міндеті болу керек. Бізде арнайы педагогтар дайындап, аттары педагогикалық деп аталатын 7 жоғарғы оқу орны бар. Оған қосымша өңірлік университеттерде де бізде педагогтар дайындайды. Менің ойымша осы университеттердің дамуын біз ерекше назар алып, осы университеттердің дамуына мүмкіндік беретін болсақ, онда шынында да біздің педагог мамандарын дайындау ерекше жолға қойылады деп ойлаймын. Бүгін бізде мысалы 470 мыңдай студенттің 130 мыңдайы педагог мамандығына дайындалады. Ол өте көп сан, бірақ олардың бәрі мектепке барып жатқан жоқ. Олардың ішінде көбісі, басым көпшілігі ертең диплом алғаннан кейін басқа салаға кетеді. Демек, шындығында педагогқа оқып,
уақытын бекерге жоғалтады, қаржысын бекерге жоғалтады, а ертең одан арғарта беріліс жоқ, қайтып келу жоқ. Сол себепті бұл жерде жүйеге келтіретін мәселелер әлі көп деп ойлаймын. Ең біріншіден педагогикаға түсетін балалардың өздерінің арнайы дайындығын тексеретін, біз осыдан өткен жылдан бастап, екі жыл болды, арнайы емтихандар өткізіп жатырмыз, соның ішінде педагогика мамандығына бейімдерін ғана қабылдаймыз деп. Соның арқасында менің ойымша бейім балалар келетін болу керек. Сонда біз жаңағы біріншіден педагогика мамандығына келем деген балаларды бір ретке келтіруіміз керек. Олардың ішінде жаңа педагогика мамандықтарын дайындайтын жоғарғы оқу орындарын бір ретке келтіріп, оның сапасын арттыруға атсалысуымыз керек деп ойлаймын. Сондықтан оған әрине арнайы құрылымдардың деңгейі де жоғары және құрылғаны ол аса қажет нәрсе. Енді 2019 жылдан бастап 10-11 сыныптардың оқушылары кейбір жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде оқи бастайды. Осыған орай еліміздің ұстаздары тілдік курстарға баруды бастап кетті. Бірақ болашақта университетті бітіріп шығатын педагог маман ағылшын тілін қаншалықты білуі тиіс? Ол мәселе қазір қалай шешілуде елімізде? Елбасымыз үш тілділік, үш тұғырлылық туралы көптеген кездесулерде, бұл жолдауда да ерекше айтып кетіп жатыр. Шындығында біздің жастарымыздың да, біздің еліміздің болашағы ол үш тілділік деп. Осыған байланысты әрине бұл жерде біз көптеген мәселелерді шешіп жатырмыз. Шешілген мәселелер бар және шешімін табатын мәселелер бар. Соның ішінде ерекше айтып кетейін десем, мысалы бізде жоғарғы оқу орындарында осыдан 10 жыл бұрын арнайы ағылшын тілінде мынау пән мамандарын дайындау жүйеге аса бастаған болатын. Сол мәселе соңғы осы екі жылда ерекше қазір көңіл бөлініп жатыр. Оның ең негізгі істеген нәрселер қандай мысалы? Ерекше көңіл бөлгенде ұстаздарды дайындау туралы жаңа өзіңіз айттыңыз. Мектептің ұстаздарына байланысты бұл жерде көптеген қазір мәселелер қойылып жатыр. Өрлеу жаңа орталығы арқылы Назарбаев зияткерлік мектебінің арнайы курстары бар, солардан өтіп ағылшын тіліне дайындалып жатыр. Бірақ бұл жаңағы бүгінгі таңдағы мектептегі мұғалімдер. А бізге келетін болсақ, біз ертеңгі мектепке баратын мұғалімдерді ағылшын тіліне ерекше дайындауды бастап қойдық. Мысалы осы 2017 жылғы 1 қыркүйектің алдында біз 4 пәннен мұғалімдерді физика, биология, химия, информатика пәнінің мұғалімдерін ағылшын тілінен оқытатын, ағылшын тілінде оқытатын арнайы бағдарлама жасадық. Ол бағдарлама бекіп, қазір еліміздің педагогикалық мамандық беретін жоғарғы оқу орындарында бастадық. Оған арнайы грант бөлініп, бірінші курстан және үшінші курстан арнайы сондай студенттер дайындап жатырмыз. Мысалы, біздің өзіміздің университетімізде сол 4 мамандықтан қазір 100-ге тарта студент ағылшын тілінде оқып бастап жатыр. Сонымен бірге енді біз жаңағы жоғары курстың студенттеріне ағылшын тілінен курстарын одан да тереңдетіп беріп, ертең мектепте қажеттілігі болса, өздері арнайы дайындықтан қосымша өткеннен кейін сол ағылшын тілінде сабақ беруге мүмкіндік алатындай жағдай жасаймыз. А жаңағы бірінші курстағы, үшінші курстағы арнайы ағылшын тілінен дайындалып жатқан балалар, үшінші курстың балалары менің ойымша 19 жылда дайын болады. Бірінші курстың балалары соған сәйкес 21 жылы мектепке бірден бізден шығып сабақ беруге дайын болатын болады. Осындай істе тек қана біздің университетте емес, республиканың осы педагогикалық жоғарғы оқу орындарында істеліп жатыр. 100 студент аз емес пе бір университет үшін? Ол жаңа мемлекет тапсырыспен енді біз жаңа бастап жатырмыз ғой. 1 қыркүйектен бастаған бағдарламаға ол. А басқа жағынан дайындықты оны біз іске асырып жатырмыз басқа студенттерге. Мынау жаңағы тек қана арнайы бағдарламаға келген балалардың саны. Жақсы, түсінікті. Оларды сол оқытып жатырмыз қазір. Енді өз заманында атақты неміс ғалымы Карл Фридрих Гаусс математика ғылымның падишасы деген екен. Осы нақыл сөз 21-ші ғасырда қаншалықты өзекті? Енді ең біріншіден ол математика ғылымының падишасы деп Гаусстың сөзі осы менің өзіме де математик болуға түрткі болды. Сондықтан математика, біз егер де бұрын математиканы өзінің жаңағы есептер шешудегі, немесе геометриялық жағдайдағы және басқа жағдайдағы бір ерекше сұлулығымен ғана көретін болсақ, қазір шындығында математика деген біздің өмірімізге тікелей кіріп кетті деп айтуға да болады. Неліктен десеңіз, кез келген қызметтің негізінде қазір ақпараттық жүйелер бар. Ақпараттық жүйелердің барлығы ол математикаға негізделген. Сол себепті менің ойымша қазір математикалық білімнің негізгі идеясының өзектілігі арта түспесе кеммейді деп ойлаймын. Сол себепті Гаусстың сөзі де және осы салаға байланысты қазіргі айтылып жатқан сөздердің бәрі де өзектілігін жоймайды. Сол себепті жолдауда елбасы
математика және жаратылыстану пәнін мектепте оқытуға ерекше көңіл бөлу керек және дамыту керек деп айтқаны сол деп. Сапасын арттыру керек. Иә, және оның сапасын арттыру керек деп соны айтып жатқаны сол. Шындығында алып келсек, біздегі қазіргі ғылымдардың барлығында математикалық әдістер деген нәрсені, математикалық әдістер деген өз ерекше ғылымның бір саласы ретінде енді деп айтуға болады. Сондықтан математикалық негіздер одан да ары көбейе түседі деп ойлаймын. Әрине, ол тікелей барлық жерде көрініп жатпауы мүмкін. Ақпараттық жүйелерде ол көрінбей жатуы мүмкін, бірақ соның артында тұрған бағдарламалардың барлығы осы математикалық шешімдерге байланысты. Және қазір енді біз айтып отырмыз, мынау үлкен ақпараттар дейді, big data дейді. Big data-ға байланысты және осы қазір барлық интернеттегі жасанды интеллект, олардың бәрінің негізінде жатқан нәрсе ол математикалық модельдеу, математикалық шешімдер және соның шешімін ары қарата іске асыру. Сол себепті бұл мәселенің негізі әлі де жалғаса береді және сондықтан математика және жаратылыстану пәндері біздің жастарымызға да тартымды болып, және олар осы математиканы жаратылыстануды білудің арқасында ертең үлкен жетістікке жетуге мүмкіндік беретіндей болу керек. Енді білікті маман дайындаудың бір қағидасы бұл білім мен тәжірибені ұштастыру университет қабырғасында. Осы орайда білейін деген оқу орындарының өндіріс орындарымен байланысты қаншалықты деңгейде? Міне, бұл ең бір өзекті сұрақ. Шынын айтқанда, бұл сұрақ барлық жерде тікелей қазіргі таңда өзектілігін одан да жоғары қойып отқан сұрақ. Оның ең негізінде жатқан нәрсе бірі өндіріспен байланыс деген не? Өндіріспен байланыс деген ең біріншіден, мысалы бізде мектеппен байланыс. Біз әр уақытта білуіміз керек, мектепте не болып жатыр, қандай маман керек, қандай мазмұн болып жатыр, қандай мәселелер бар. Ертең бізден шыққан түлектер сол барған кезде сол мектептегі бүгінгі мәселелерді толығымен шешуге мүмкіндігі болатын болу керек. Сол себепті өндіріспен байланысты ең басында оқу бағдарламаларымен бастап, одан кейін оқудың кезінде және оқудан шығатын дипломдық жұмыс жазған кезінің бәрінде үзбейтін болуымыз керек. Сонымен бірге өндірістің немесе мектептің өкілдері жоғарғы оқу орындарына келіп, барлық істерге араласатындай болу керек. Осындай нәрсені енді әрине жоғарғы оқу орындарында бұл бар, жоқ деп айтуға болмайды, бірақ оны одан да әрі дамытуымыз керек, өйткені қазір күннен күнге талап өзгерген заманда біздің жаңағы бір-бірімізбен байланысымыз өте тығыз болу керек. Сонда ғана біз бұл мәселені толығымен шеше аламыз. Мысалы, бүгін мектепке жаңартылған білім мазмұны еніп жатыр, орта мектепке. Ол биыл мысалына 5-ші, 7-ші, 9-шы сыныптарға еніп жатыр. Ендігі жыл басқа сыныптарға енеді. Соны біз қайдан білеміз? Біз тек қана сол мектептегі бағдарламаны біліп, және сол бағдарлама жасағандармен қазір жұмыс істеп, соған байланысты өзіміздің оқу бағдарламамызды ауыстырып жатырмыз. Өйткені мысалы, ендігі жылы, мысалы, биыл 18 жыл бітірген балалар мектепке барғанда олар сол жаңартылған білім мазмұнына дайын болу керек. Сондықтан біз жаңағы алдын ала соны қазір тексеріп, оқу бағдарламаларын жаңартып жатырмыз. Республика бойында біздің университеттің бастамасымен арнайы жұмыс тобын құрып, оған 40-тан астам жоғарғы оқу орындарының өкілдері қатысып, сол қарастырып жатырмыз. Негізгі идеямыз сол жаңартылған бағдарламаға біздің мұғалімдеріміз дайын болу керек. Дәл сол секілді басқа да жаңа талаптардың бар, өсіп қарап отыру үшін әрине өндірісте болуымыз керек. Әйтпесе біз ол мәселені толығымен шешуіміз қиын болады. Енді тағы бір мәселе, оқытушылардың жалпы біліктілігін арттыру жайы қалай шешілуде? Оқытушылардың жалпы біліктілігін арттыру деген шындығында бізде қазір өзі бір ең негізгі жүйе деп айтуға болады. Ол жаңағы бізде республикалық деңгейде өрлеу акционерлік қоғамы бар. Сол қоғамның бүкіл республиканың барлық облыстарында өздерінің филиалдары бар, сонда біліктілігін арттырады. Оған қосымша қазір біз енді мынау жоғарғы оқу орындарына біліктілігі арттыру мүмкіндігін бергендіктен біз жаңартылған мазмұнға байланысты, одан кейін мынау пәндерді оқыту методикасына байланысты сол біліктілік арттыру курстарын бізде құрып жатырмыз қазір. Арнайы сондай орталық құрдық. Енді бәрі дұрыс болатын болса біздің жоспарымыз бірінші курстарды өткіздік. Көктемгі каникул кезінде одан кейін жазда сол мектептің оқытушыларының біліктілігін арттыруға біз де қатысамыз деп отырмыз. Негізінде біздің ойымыз бойынша жоғарғы оқу орындары да бұған ерекше қатынасатындай болуы қажет. Такир Оспанұлы, бізге студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге сізге рахмет. Құрметті көрермендер, сұхбаттың бүгінгі қонағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Такир Балықбаев болды. Сау болыңыздар.